Биыл елімізде жан басына шаққандағы жалпышқы өнім 12,8 мың ақш долларына дейін өсет, ал инфляция деңгейі 6-8% шамасында сақталады. Ұлттық экономика министрі Ерболат Досаев сенат депутаттарының алдында осылай деді. Министрдің айтуынша, биыл республикалық бюджеттің шығыны 7 триллион 200 миллиард теңгеден асады. Ал инфрақұрылымды дамытуға үкімет 101 миллиард теңге бөліп отыр. Қомақты қаражат әлеуметтік нысандардың құрылысына, агроөнеркәсіп кешенін қолдауға, тұрғын үй салуды және тұрғын үй салуды ұлғайту мен бизнестің жол картасы сияқты жобаларды демеуге жұмсалмақ. Сөйтіп, сенат депутаттары 2015-2017 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын қабылдады. Нұрлы жол инфрақұрылымдық дамытудың мемлекеттік бағдарламасының жобасы шеңберінде 101 миллиард теңгені қаражатты 2015 жылы жаңа дағдарысқа қарсы шараларға қайта бөлуді, оның ішінде 17 миллиард 300 миллион теңгені бірінші кезекте білім беру объектілерінің құрылысына, 3 ауысымдық оқыту және мектептердің апаттылығына жоюға, 12 миллиард 700 миллион теңгені мектепке дейінгі білім беру ұйымдарына мемлекеттік тапсырыс беруге бағыттау, 71 миллиард теңгені тұрғын үй құрылысы шаруашылығын жаңғыртуға, автомобиль жолдары мен жалдамалы тұрғын үй құрылысына көзделген қаражатты ауыстыру арқылы пайдалануға ұсынылып отыр. Агробизнес 2020, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы, индустриялық инновациялық бағдарламаларға бөлінетін қаржы бірнеше есе өскен. Мысалы, бұрынғы бюджетте агробизнес 2020 бағдарламасына 69 миллиард теңге қаралса, ол қазір нақтылаған бюджетте 20 миллиардқа жуық өсіп отыр, яғни 87 миллиардтан астам қаржы қаралды. Сол сияқты бизнестің жол картасына бағдарламасына да қосымша миллиардтан қаржы төленіп отыр.